Assalamualaikum YouTube көрермендери, караңыздаршы, кандай карселі қалай озып бара жатқан. Бізде бұл Genesis GV80 деген орыс Россиядан, Россия елінен тапсырыс берілген. Иә. Енді көрің. Ішіндегі комплектациясын бір қарап өтіңіздер. 2.5 бензин, 4 ВД. Иә. Ақпалисат, но қазіргі жаңадан шыққан рестайлинг, рестайлинг түрінде 3-8 мотор болады, бұл да 4 ВД, полный комплектация, қара салон, өте керемет. Одан, иә, ішінде бір көрсеңіздер болады, көріңіздер. Өздеріңіз көргендегіндей, кожасының сапасы, қарасаңыздаршы, ішіндегі комплектациясы аққа қара, негізі бұны Астана қаласына тапсырыс берілген. Біз осыны өзіміз барып, Қарғостан Қытай арқылы шығарған уақытымыз болған еді. Оны видеосын көргенсіздер. Осы міне егесінің номерлерін бәрін шығарып қойдық. Егелері қуанып жатыр. Бірінші басты нарықты өзіміздің Қазақстанда бұл 40 миллион мен 45 миллионның аралықта тұрады қазір. Нарықты бұл егесіне 34 миллионға түсті осы баға қазіргі уақытта. Енді қараңыздар, тапсырыс берген и нарықты баға екеуі екеуі колесамызда әлі біздің базарда 40 миллионда тұрады осы. 40 миллион мен 44 миллионның аралығында тұрады. Одан Kia Mahab. Kia Mahab-ты бұл да Ресейге тапсырыс берілген. Біз арқылы Ресейме бізге біз арқылы тапсырыс берілген. Өзім қанша жыл осы Корея елінде жұмыс жасаған мынау мынадай керемет корабльдерді өзімізден қазір елімізге келіп таңғалып жатқан, таңғалдыратындай ондай болып жатқан көліктер ғой. Өйткені шынымен кәрістер дәлелдеп жатыр да японскийлерді, японский көліктерді. Өйткені мына комплектациямен қазіргі 90-ка комплектациялары қайда берде қалып қалады. Әрине бұл көліктерді әкелуге оңай болған жоқ бізде. 22 жылда бізде қандай мәселелер, қиыншылықтар болғандары жаңағы тасымалдау өте қиын болды. Бізде жаңағындай мынау Қытай арқылы автобуспен жаңағы тез әкелеміз деген көліктеріміз ғой, бұлар тез әкелеміз деп Қарғоста біраз тұрды, өзінің қиыншылықтарын көрсетті. Жоқ, бәрі аман есен келді, егелерін бәрі көрді. Енді осыларды мынау GV80-ді Ресейге жібереміз, Kia Mahab-ты да Ресейге жібереміз. Бұны полицейді рестайлинг дейді, жаңа көзіп. Өте керемет. Егесі келіп айдап келді, айдап көрді осы жерде. Енді автобуспен ол кісілерге салып жібереміз. Бізде осыны осы жерден тест драйв көрдік. Өте керемет. Бізде осы жылы өзіміздің қиындықтар болды. Қиындықтар қалай бәріміз бірінші кезде жаңағы біздің қымбат жау автобуспен келетін Қытай арқылы Кореядан 3,5 мың доллар беріп тез келеміз деп бірінші кезде тез келген бәрі. Тез келіп
Одан кийин жанагы өздөрүңүз билесиздер, Кытайда кандай жаңылыктар болуп атканын. Карантинге тыкты, башка кылды. Одан кийин келди да бизге Кытайдын алдында. Энди машинада, машина саласында жүргөн кишилер болсо, бунун баары билет. Канчама, канчама деген машиналар сол мына Каргоста Кытайда тирелип калды. Сол жерде жыналып калды. Энди өзүм басына барып, сол жердеги аргы Кытай менен берги өзүбүздүн Каргос границаларында сол жерден адамдар табылып, осыларды көлүктөрдү чыгаруунун амалын таптык. Энди бул кыйындыктын баары, аны баары биледи. Арине көлүктөр кадыр биринчи сурайтындары баары айтады го, канча заказ беретинге де канча убакытта келет деп айтат. Кадыр энди биз де коркуп калдык. Биз ондай алдында баары убактылы келип жаткан. 25 күндө, я 25 бир айда келип жаткан. Кадыр контейнерлерибизде де кичине туруп калды. Мына Алла кааласа 23 жылга баары келет. Энди караңыздар. Мына кадыргы келеси жылга жакса өзүбүз осы опыттан табып жаткан жумушубузду иштеп жатып, осындай жакса логистиктерди таптык, контейнер менен келетин тыныш иштеңге урулмайды, согулмайды, ичиндеги заттар жоголмайды. Контейнер менен бир айда энди көлүктөрдү жеткизетин болабыз. Энди аянбай тапшырыш берсеңиздер болот. Кадыр өзү Казекен көз ачылды. Toyota менен Hyundai менен Kia'ны салыштырмай жатыр. Аны баары билет. Деп жатыр кадыр. Кудай кааласа келеш жылга сондай жаңылыктар мен бирок көлүктөрдү арзандау кылып акелүүгө тартабыз. Энди биздеги бюджетный көлүктөр, бюджетный жанагы көп адам издеп келетин бизде көлүктөр кирет. Я, соган биздин мамлекеттик нөмөр менен заңдаштырылып, түгөл жасалынат. Я, ал калган кадыр бизде сурап жаткан жанагы 2010
videolarda çürüp sizlerge akbaratlarımın bölüsetim bol. Karanızda şu, kanday kerimet köylükler. Ya. Bizde Kuday Kalası, bizde Kuday Kalası ne jelge osu Almatının boyunda yendi kış salayın deyip jatırıp özümüzün josparımız var. O jelge tikeli apta salon, jananday vitrinamen yendi kerimet kalıp planı jasap jatırıp sonaylar salamız. Özümüzün bu jelde osu köylükte dake jatırıp koy. Osu köylükte dake yenge kalotkasın, filtrin bəri sürap jatır. Sonun jadayını jasaytın bolamız. O şerde özümüzdün STO'muz boladı. Mına jerdenin salamız Kuday Kalası biyil köktemde mayın austuradı, kalotkasın, filtr janağı yeterek kedetin. Biz özümüzge kiyim alıp künüge kiyemiz. O sol sıyaqtı bulardın da janağı kalotkası getirdi, filtrleri getirdi, austuru görüp, mayların austuru görüp, gelgen sayın. Ot soğan qarayı biz osu servisti biyilga josparlap jatırıq. O şerde özümüzde bäri bolatınday. Ya. Al özleriniz pikirleriñizde osu biziñ komentarga jazıp like'ti basıp aymay osu videonu jan jaktarıñıza taratıñızlar. Jaksa sağ salamat bolıñızlar.